Алаштың айбыны асқа Астананың 15 жылдық мерейтойына арналған салтанатты һәм мерекелік шаралар әлі жалғасып жатыр. Бірер сәттен соң Хан Шатыр ойынсау орталығында үлкен торт пісіріліп, тойға тарту ретінде ұсынылады. Бұл тәттіні мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың өзі арнайы кесіп, ел халқын елорда тойымен құттықтайды. Дәл қазір торт кесу рәсімі өтетін орталықтан біздің тілшіміз Батырбек Қуандықұлы тікелей байланысқа шығуға әзір. Батырбек, қайырлы күн. Айналаңдағы мерекелік ахуал қалай? Қайырлы күн, Мейіржан, тағы да. Астана құрметіне арналған мерекелік торттың алғашқы кесу салтанаты басталды. Оған елбасы қатысып, өзі алғашқы болып торттың бөлігін кесті. Енді алғашқы бөлігін елбасы бүлдіршіндерге таратты. Жалпы мерекелік торттың ұзындығы 0.5 метр. Оның салмағы 700 келеге тартады. Жалпы осы тортты дайындауға еліміздің түкпір-түкпіріне ең белді деген аспазшылар, оннан аса аспазшы осы тортты дайындауға бар күш жігерін жұмсаған екен. Жасай! Талантты балалары өзіңізбен бірге бүгінгі кереметтей торттан дәм татсақ деп жиналып отыр. Сондықтан да өзіңіз қамқор болған осы бүлдіршіндерге бізбен ұсынсаңыз. Мінекей, ең бірінші болып дәмді тортты өзіңіздің еліміздің қарауындағы біздің бүлдіршіндеріміз алуда. Ал енді... Ұйымдастырушылардың айтуынша, жалпы мерекелік торт 20 мың адамға жоспарланған екен. Ал елбасы болса, қазір осы шарадан соң 1000 жылдық тоғысқан Астана атты көшпенділер өркениетінің фестивалін тамашалауға кетті. Мейіржан, әзірге бар ақпарат менде осы, сөз кезек өзінде. Рахмет. Хан Шатыр ойын-сауық орталығындағы мерекелік шарадан тікелей байланысқа шыққан тілшіміз Батырбек Қуандықұлы.